Құрметті отандастар, өздеріңіз көріп отырсыздар. Қазір әлемде, құндылықтарда көз ілеспес жылдамдықпен күн сайын өзгеріп жатыр. Біз де өзгердік, біздің қоғамда өзгерді. Ал бұл өзгерістер мемлекеттің, ұлттың алдына мүлдем жаңа талаптар мен жаңа мақсат, міндеттерді қойып отыр. Осындай кезеңде не істеу керек? Ең алдымен мемлекет өзінің құқықтық негізін, құқықтық ірге тасын заманға бейімдей білу керек. Сондықтан дәл қазіргі уақытта бір күндігі емес, болашағын ойлайтын ел үшін Конституция неге өзгереді деген сұрақ емес, Конституция неге өзгермейді деген сұрақ қою дұрыс деп санаймын. Міне біз сол тағдырлы шешімнің, тағдырлы таңдаудың алдында тұрмыз. Ата заң ол жай заңдардың жинағы емес, ол ұлттың рухы, мемлекеттің алтын діңгегі. Ол қоғам мен билік арасындағы сенім кепілі. Дамыған өркениетті мемлекеттерде Конституция қасиетті құжат ретінде саналады. Ол қоғамның сұранысы әбден пісіп жетілген кезде ғана жаңарады. Бізде де солай. Ұлттық тарихи құндылықтарды бекемдеу, азаматтардың құқықтарын қорғауды күшейту және заңдық жүйені жетілдіру қоғамның сұранысынан, уақыттың талабынан туындап отыр. Жаңа Конституция қоғамда заң мен тәртіп қағидатын түпкілікті орнықтыруды көздейді. Жаңа Конституция елдің ұзақ мерзімді тұрақтылығы мен дамуын қамтамасыз етеді. Мемлекеттің басшысы жария еткен әділетті, қуатты, қауіпсіз, таза Қазақстанды құру идеясын жүзеге асырудың төте жолы осы.